Мың алғыс сіздерге, Қарекет қорына, қазақ халқыма. Қаттырақ, қаттырақ, құрметті ағайын! Қарекет қорына алғысым шексіз. Осылай әр қаладағы ән кешінде бір-бір отбасыға баспана таратып жатыр. Шыны керек, бұл мен үшін, яғни 24 жасар бала үшін үлкен мәртебе. Негізі бізде енді қалалардың саны 21 болды ғой, бірақ еліміздің батыс өңірінде, өздеріңіз білесіздер, табиғи апаттар болды. Сосын қалалардың саны қысқарды 15-ке. Енді 15 қала, 15 үй жобасын аман есен абыроймен аяқтап тастағымыз келіп тұр. Қарекет қайырымдылық қоры ұсынып отырған 1146 баспананың иесі Махамбетова Әсемгүл ханымның отбасын ортаға шақырамыз. Қаттырақ, қаттырақ, құрметті ағайын! Тоқтатпау керек. Әсемгүл ханым, сізге мына сертификатты Қарекет қоры табыс етеді. Жаңа баспанаңыз құтты болсын. Бұдан былай көзіңізден төгілген жас тек қана қуаныштың көз жасы болғай. Құрметті ағайын, 8 бала шағасы бар екен. 8 баланы көтерген алтын құрсақ ана, қаттырақ қошеметтеріңіз.